Бұл Бахашак онлайн, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Бұл видеода Қытай тілінде дұрыс сөйлеудің маңыздылығын сіздерге жеткізетін боламын. Қанша иероглиф білмесеңіз де, 10, 100, 1000, 10000 иероглиф білсеңіз де, егер қате тондармен айтып қойсаңыз, онда барлық біліміңіз 0-мен тең. Қытай тілін білмейсіз дегенмен тең. Түсінікті ма? Әрине, бұл видеода мен 4 тондарды айтпаймын. Неге? Өйткені YouTube-тағы тегін бірінші видео сабағымда 4 тондарды мұқият айтамын, сол жақта қарабасаңыз болады. Ал енді жаңағы айтқанымды сіздерге мысалмен жақсылап түсіндіріп берейін. Мен офлайн сабақ берген кезде курстарыма Раушан деген кісі 1-2 апта келді, одан кейін келе алмай кетті. Неге? Өйткені Қапшағайда казинода крупье болып жұмыс істейді екен. Жұмыстың уақытына ыңғайсыз болғандықтан келе алмай кетті. Бірақ 3-ші, 4-ші сабақтан кейін ақ ол жұмыс бабымен көрсетін Қытаймен сөйлескен екен. Барлық білгенін айтқан екен. Әрине, 3-4 сабақтан кейін мен онлайн курстарымда сәлем, сау бол, қалың қалай, мен өте жақсымын, сенше мен де өте жақсымын, маман қалай, папан қалай дегендерді үйретемін. Соның барлығын айтқан екен, Қытай түсініп жауап берген екен бірден. Ол бізге өте қуанышпен мәз байрам болып бізге осының бәрін айтып отырды. Бірақ тағы да мынандай жағдай болыпты. Бір қыз жаңағы Қытаймен сөйлескісі келген екен, қытайша бірдеңені айтқан екен, бірақ Қытай оған былай жауап беріпті. Өтінем, маған айтпай қойш, мен сенің сөздеріңді еш түсінбеймін деген өте ауыр сөздерді айтқан екен. Мен бұл қыздың, жаңағы Раушан бұл қыз жайлы айтып берді, қайда қанша уақыт оқыған, соның бәрін естігеннен кейін мен жаңағы қызды жаман аяп кеттім. Қатты жаным ашып кетті. Неге? Қазір қараңыздар. Бұл қыз Қазақстанда, Алматыда ең гуманитарный деген университетте Қытай тілін 3 жыл оқыған екен. Одан кейін Қытайға барып, жарты жыл оқыған екен. Нәтижесінде Қытай азаматы оған не дейді? Сен сөйлемеш, мен сені түсінбейім деген өте-өте ауыр сөздерді айтқан екен. Егер мен сонша уақыт оқып, Қытай тілін оқып, Қытайлар маған сөйтіп айтатын болса, мен барлық кітаптарымды өртеп тастаушы едім. Шынымен, содан кейін қарай алмайтындай қолымды сілтей салушы едім. Әрине, қате сөйлеуді түзетуге болады, бірақ оқушының да мұғалімінде уақыты да күші де көп кетеді. Сол үшін маған бір адамды нөлден жаңадан үйреткен әлде қайда оңай әрі ыңғайлы. Түсінікті ма? Енді егер сіз Қытай тілін үйренуді бастасаңыз, маңызды емес қайда, Қытайда болсын, өз мемлекетіңізде болсын, мектепте, университетте, жеке курстарда, маңызды емес қайда, естеріңізде болсын. Ең бірінші, сіз қай қабілетті дамытуыңыз керек? Ол естіген кезде дұрыс тондарды ажырата алып, әрі сол дұрыс тондарды айтала алатын қабілетті бірінші кезекте дамыту керек. Бұл өте маңызды. Мысалы, білетін иероглифтарыңыздың мағынасын немесе дұрыс жазуын білуден қарағанда жаңағы қабілет өте маңызды. Тағы да бір рет қысқа қайталап кетейін. Дұрыс тондарды естіп ажырата алу, әрі дұрыс сөйлеу қабілеті өте маңызды. Соны бірінші иероглифіңізден, бірінші жаңа сөзіңізден әрдайым, әр сабақта соңғы иероглифіңізге дейін осы қабілетті дамыту керек. Естеріңізде болсын. Бұл кеңестерім сіздерге пайдалы болады деген үміттемін. Егер ұнап жатса, қолдап таныстарыңызға жіберуді ұмытпаңыздар. Бұл Бахашак онлайн, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте.